Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздермен қамыры жұмсақ, салмасы тәтті сочниктардың рецептімен бөлісетін боламыз. Ендеше бізді соңына дейін көріңіздер. Алдымен бөлме температурасында еріп тұрған сармайымыздың үстіне қантымызды салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Араласқан массамыздың үстіне қаймақ саламыз. Оның үстіне жұмыртқа саламыз да барлығын тағы да миксермен араластырамыз. Енді құрғақ ингредиенттеріміз саламыз. Разрыхлителді ұнның үстіне салып, барлығын екеуін бірге ситадан өткізіп, массамызға қосамыз. Оны да миксердің жай жылдамдығымен бір араластырып аламыз. Бізде осындай крошки пайда болады. Енді осыны біріктіріп, қамыр қылып илейміз. Міне бізде осындай жұмсақ қамыр шықты. Енді осыны целлофанға салып, 1 сағатқа тоңазытқышқа салып қоямыз. Енді салмасын дайындаймыз. Сүзбенің үстіне сарыуыз саламыз, қант саламыз және қаймақ салып, барлығын біріккенше біркелкі масса болғанша араластырамыз. Осымен біздің салмамыз да дайын болды. Қамырымыз 1 сағат демалғаннан кейін осылай оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Қалыңдығы шамамен 5-7 мм арасында болғаны жақсы. Қатты қалың да, қатты жұқа да қылмаңыздар. Және де осындай арнайы формочкалармен сочниктерді бөліп шығамыз дөңгелетіп. Енді әрбір қамырдың жарты бөлігіне 1 ас қасық салмамызды салып, бетін жауып, екі шетін осылай қолымызбен басамыз. Болашақ сочниктерімізді противенге тізіп шықтық. Енді бетіне сарыуыз бен сүтті араластырып, жағып шығамыз. Қызып тұрған пешке саламыз. 180 градуста 20-25 минутта пісіреміз. Мінекей достар, осымен біздің сочниктеріміз дайын. Қамыры жұмсақ, тәп-тәтті болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Біздің каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізбен бірге болғандарыңызға көп-көп рахмет.